Ассалаумағалейкум, мынау Рауғаш. Бізде Рауғашқа дейміз енді. Как раз шөлдеп тұрғанында жақсы кетеді. Бізде бұны жейді. Осында. Бұның тамырын, өттегі тас байлаған кезде, тамырын ұнтақтап, жаңағы қайнат ішетін болса, өттегі тас кетеді. Осы Рауғаштың тамыры. Қазір енді сезон өтіп бара жатыр, жеп қалатын болсаңыз деп тауға келіп, ертерек жаңағы мынаны жесеңіз де болады. Бүкіл емдік шөп дәрілер бар. Жазымен біраз блог түсіремін. Сондықтан халық емі Нұрқадын деген инстаграмға тіркеліп алыңыздар. Толқын ағаларымен жүрміз. Бұл кісі врач академик, қазақ емхана жаңағы жүргізген. Біраз кісіні емдеген дегендей дәрігерлік жолмен. Мен емдік шөп дәрілермен айналысамын дегенде ғой. Сол